Ал Ұлытау облысы Сәтпаев қаласында бір күнде 8 тонна қоқыс жиналды. Тазалық жұмыстары Жезқазған қаласы мен аудан ауылдарда да ұйымдастырылған. Жалпы таза Қазақстан науқаны басталғалы өңірде 10 мың түп ағаш отырғызылып, 3 мың тонна қоқыс шығарылды. Мәдениеттілік тазалықтан, ал тазалық өзімізден басталады, дейді ұйымдастырушылар. Өздеріңіз білесіздер, Ұлытау облысында тарихи ескерткіштер көп, және де өзен сулары, көлдер, мысалы бұлақтар бар. Солардың маңайларында тазалау жұмыстары жүргізіледі. Ал қалалық жерлерде, мысалға Сәтпаев, Жезқазған сияқты ірі қалаларымызда үйлердің маңайында және де көліміз бар, көл маңайында үлкен жұмыстар жүргізіліп жатады.